Әдебиеттік оқу 4-ші сынып 62-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы сақтан қорға көмектес. Мақсаты шығарманың тақырыбы мен негізгі ойын анықтаймын. Сөйлеу барысында иллюстрацияны пайдаланамын, постер жасаймын. Балалар, мына суреттеге қарайықшы. Өрт сөндіруші, бағдаршам, қызыл крест және қызыл ай және гүлдер. Осылардың барлығына не ортақ деп ойлайсыңдар? Иә, қызыл түс ортақ болуы мүмкін, иә? Қызыл түстердің ортақ мағынасы болуы мүмкін бе осы суреттерде? Бұлардың ортақ мағынасы жоқ. Иә, енді осы қызыл түске байланысты біз бүгін жаңа сабағымыз, яғни қызыл кітап туралы өтеді екенбіз. Білгенге маржан, қызыл крест және қызыл жарты ай дегеніміз не? Ол халықаралық қозғалысы, қарулы қақтығыстар кезінде бейтараптық танытып, қарсылас жақтарға тек гуманитарлық медициналық көмек көрсетеді. Бұл қозғалыс 1863 жылы құрылған. Оған әлемнің 74 елі мүше. Штаб пәтері Женева қаласында орналасқан. Қазақстан Республикасында ұлттық қызыл жарты ай қоғамы 2002 жылы құрылды. Ал қызыл кітап дегеніміз не? Қазақстанның қызыл кітабы. Сендер бұны бұрыннан білесіңдер бұны, иә? Яғни Қазақстан Республикасы аумағында жойылып кету қаупі төнген және сирек кездесетін жануарлар мен өсімдіктердің сипаттамасы берілген арнайы басылым 1978 жылдан шығарыла бастады. Оның омыртқалы жануарларға арналған бірінші бөлімі жеке кітап болып 1978 жылы жарық көрді. Қазақстанның қызыл кітабының екінші бөлімі 1981 жылы өсімдіктерге арналып шығарылды. Енді бала Қадыр Мырза Әлидің қызыл кітап өлеңімен танысамыз. Қадыр Мырза Әли 1935 жылы 5 қаңтарда Орал облысында дүниеге келген екен. Ақын, Қазақстанның халық жазушысы. Қазақстан Республикасы әнұранының сөзін жазған авторлардың бірі. Ал енді қызыл кітап әңгімесі өлеңін оқып шығамыз. Оқып болсақ, балалар, топтық жұмыс. Бірінші топ, сендер өлеңдегі негізгі ойды анықтайсыңдар. Екінші топ, өлеңдегі аяныш сезімін тудыратын сөздерді табамыз. Үшінші топ, жер мекенімізді сақтайық. Постер жасаймыз. Іске сәт. Ал енді балалар, осы ақын жырлаған мәселе біздің ғана жерімізде ма, қалай ойлайсыңдар? Жоқ, иә, ол бүткіл әлемдік мәселе екен. Яғни бізде жойылып бара жатқан қаупі бар өсімдіктер мен жануарлар жетерлік екен, иә? Міне соларды біз сақтауымыз керек, қорғауымыз керек. Олардың өмір сүруіне көмектесуіміз керек екен. Олай болса, міне қызыл кітап. Соңғы 500 жылда жануарлар мен өсімдіктердің 850 түрі жойылып кеткен. Мұндай қателік қайталанбас үшін 1948 жылы табиғатты және табиғи ресурсты қорғау халықаралық ұйымы құрылды. Бүгінде қызыл кітапты осы ұйым шығарады. Не үшін кітап қызыл деп аталады? Өйткені қызыл түс, тақта жайма. Деген мағынаны білдіреді. Яғни тоқта, жойма. Бағдаршам қызыл жарығының тыйым салуы да тегін емес. Қызыл кітап парақшалары әртүрлі. Қара, қызыл, сары, ақ, сұр, жасыл болып келеді екен. Қара түс парақшасында, яғни жер бетінен жойылып кеткен жануарлар мен өсімдіктер. Оған мысал теңіз сиыры жатады екен. Ал қызыл бет парақшасында жойылып кету қаупі бар жануарлар мен өсімдіктердің тізімі берілген екен. Ол жерде ілбіз,
қар барысы жануарлар жатады екен. Ал қызыл кітаптың сары парақшасында саны тез азайып бара жатқан жануарлар мен өсімдіктер тізімі жатады екен. Оған көкиқаз, ағаю жатады екен. Ал енді қызыл кітаптың ақ парақшаларында ежелден сирек кездесетін жануарлар мен өсімдіктер жатады екен. Оған көк кит жатады екен. Ал сұр парақшада әлі зерттелмеген тіршілік атаулары жатады екен. Оған анаконда жыланы, міне әлі зерттеліп бітпепті анаконда жыланы. Ал енді қызыл кітаптың жасыл беті бар екен. Жасыл бетте жойылып кетуден аман қалған жануарлар мен өсімдіктер енгізілген. Оған құндыз жатады екен. Тамаша балалар, міне біз қандай жануарлардың жойылу қаупі бар екен білдік. Ал енді балалар, өсімдіктердің де жойылу қаупі бар екен. Мысалы, әсіресе қызғалдақтар. Енді осы бойынша сендер маған қазір кері байланыс бересіңдер. Яғни бүгінгі сабақта қандай жаңадан ақпарат алдыңдар, нені түсіндіңдер, нені түсінбедіңдер. Міне ББ әдісі арқылы осы қызғалдаққа жапсырмаларға өз сұрақтарыңды жазып, мына жайлауға жапсырамыз. Ендігі сабақта сол тапсырма бойынша жұмыс болады. Сау болыңдар. Сабақ аяқталды.